Мен Каспий өңірі болашақ колледжінің «Право 18» тобының студенті Өмірзақ Дана Симбайқызы. 2020 жылдың сәуір айынан бастап алғашқы өндірістік тәжірибеміз басталған болатын. Және осы өндірістік тәжірибе бойынша колледж атынан Маңғыстау облыстық соттар әкімшісіне барамын деп шештім. Маңғыстау облыстық соттар әкімшісі әр студентті әр сотқа бөледі. Ал менің өзімнің тәжірибеден өткім келетін сот ол Ақтау қалалық соты. Себебі мен өзімнің алғашқы өндірістік тәжірибемді қылмыстық істерден бастағым келеді. Ал енді Ақтау қалалық сотының тарихына тоқталатын болсақ, Маңғыстау облысының Ақтау қалалық соты 24 шағын ауданда үш қабатты ғимаратта орналасқан. 1974 жылдан бүгінгі күнге дейін сот өзінің қызметін осы 24 шағын ауданда орналасқан ғимаратта атқарып келеді. 1986-1988 жылдары Ақтау қалалық соты кеңсесі республикалық соттар кеңселері арасындағы байқауда бірінші орын алып, Қазақ ССР Әділет министрлігінің Құрмет грамотасына ие болған, мақтау қағаздарымен марапатталған. Сот құқықтық реформаның шегінде экономика және құқық салаларына тиісті істерді едәуір сапалы қарауға бағдарланған мамандандырылған соттар құрылды. Бүгінде қалалық сотта 10-ға тарта судья және 30-дан астам кеңсе мамандары жұмыс істейді. Және де Шайдуллин Бауыржан Жауынбайұлы 1978 жылы Маңғыстау облысы Ақтау қаласында дүниеге келген. 2001 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық мемлекеттік университетін құқықтану мамандығы бойынша бітірді. 2003 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық мемлекеттік университетінің магистратурасын бітірген. 2019 жылғы 31 желтоқсандағы Елбасы жарлығымен Ақтау қалалық сотының төрағасы лауазымына тағайындалып, қазіргі таңда жұмыс атқаруда. Ақтау қалалық соты жайында өзім білетін және өзге білуге тиісті мағлұматтарды сіздермен бөлістім. Сөзімді қорытындылай келе, мамандық ол біреудің игілігі үшін еңбек ету. Менің жолым халық игілігі үшін. Осы жолда заңды толықтай меңгеріп, халқыма адал қызмет етуге асықпын. Мен мамандығымды құрметтеймін. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына бар жанымен қуанса екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ, бір қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ.